Апта бұрын ғана жаға жыртысып, кім күшін анықтаған 65 пен 46 мектеп оқушылары бүгін бір жерге жиналды. Енді олар білек күшін әскери бөлімде байқайтын болады. Шекскен қос тараптың бекісуіне мұрындық болып отырған 65-06 әскери бөлімінің басшылығы. Олар бастамашы болып, қос мектеп директоры меморандум жасасты. Екі мектептің әкімшілігімен бірге меморандумға қол қойылып, болашақта осы екі мектептің арасында әскери патриоттық тәрбиеде көптеген іс-шараларды өткізу болып жатыр. Біздің басты мақсатымыз қызметкерлердің келіп, балаларға түрлі лекциялардың өтуі, балаларға жаңа оқу орындарына шақыруы балаларға үлкен әсер етуде. Бізде жылда 200-ден аса бала бітірсе, соның 10-15 баламыз әскери оқу орындарына түсіп жатады. Енді мектептің жоғарғы сынып оқушыларына ұстаздар ғана емес, саптағы офицерлер де сабақ бермек. Алғашқы әскери дайындық дәрісінен партадағылардың сауатын ашамыз деген сарбаздар мектепте ерлер сағатында өткізеді. Қала берді 10-ші және 11-ші сынып шәкірттерін әскери бөлімге қонаққа шақырды. Әскери бөлімдерге сарбаздардың бір күндік өмірін көрсету мақсатында іс-шаралар ұйымдастырамыз. Және осы мектептерге келіп, сабақтар жүргізіп тұрамыз. Басталған жоба аталмыш мектептермен ғана шектеліп қалмайды. Алдағы уақытта әскери бөлім азаматтық тәрбиені қолға алатын білім ошақтарының қатарын одан әрі ұлғайта бермек. Басты мақсат – күші тасып, жаға жыртысып жүрген жасөспірімдердің жігерін дұрыс бағытқа бұру. Назерке Үкібасова, Ерлан Бексаидов, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.